Сол жаққа қарай Ұзынқұдық Кенімих. Құрметті спортшылар, жиналыңыздар, күтіп жатыр сіздерді. Кәне Шыңдәулет, Жалал палуан. Су керек ерге. Мына көтересің. Хаба! А, Шыңдәулет! А, Шыңдәулет бәрекелді. Кәне Жалалдин. Көтер, көтер. Давай, давай. Ұзынқұдық елді мекенінің боз кілемінде қызыл бұрыштағы Жалал Қаразым. Көк бұрышта Шыңдәулет Тамды. Молодец. Жеңе алмайды, Шыңдәулет, жеңе алмайды. Тоғызын қалды. Кейін лақтырасың ғой. Бәрекелді. Жеңіске Жалалдин. Тасылмайды екен күшті болғанмен. Ha, таусыңнан. Өз дух шақырып алады. Ә, болмады. Ұлық палуан жығып қалдың бәрекелді. Қошқар аласың қазір. Ха, бәрекелді. Жалал палуан, Жалал палуан бәрекелді. Палуан Сапран, қызыл бутылкада. Ұлық палуан Сармай, көк бутылкада. Қара бутылкада екен. Жақсылап ұстат жер, жақсылап. Аспа, ұстас. А, ана ұстамаған ғой, аға. О, иә, ұстасын. Ұстасын, ұстасын, ұстасын. Ұстады ма? Ұстаған жоқ. Арқасына ұрын. Ха, басталды. Қане. Иығын тіреді ма? Ха, қанекей. Ой, шығып қалды. Ей, ұлық палуан, ұлық палуан шықты қазір, таза жеңіс. Ей, таусыңнан, айқайлап қой. Жеңіске Ұлық палуан. палуан Сармайдан. Сармайдан ұлық палуан шықты жеңіске. Жеңілген жігіттер қарай. Айбарға берді. Ұлық. Ой, ұлық. Қол көтер. Жазып кете бер.